сүйреттегі ерекшелік. Түнеріңкі елде әрі қатаң, қанға бояп ен даланы, қасиетті ертіс шағасында отырды Ермак масаттанған. Танымал кейіпкер туралы кең таралған ән, бірақ оның өмір баяны белгісіз. Ермак Сібірді ертістің бойын қанға бөктірген патшаның жандай жаба. Жалпы қабылданған нұсқаға сәйкес, Ермак тобыл маңында ертіске қойылатын Вагай өзенінде қаза тапқан. Ұлы дала ұландарының қолынан ауыр жарланған қарақшы темір сауытты көтер алмай суға батқан деседі. Алайда көп таралы қоймаған тағы бір нұсқасы бар. Қандығол қарақшыны Ямыш көлінің жағасында жатқан жерінде Көшім ханның қолына түсіп, басын шапқан көрінеді. Бірақ аңыздың аты аңыз, ол ауыздан ауызға тараған кейінгі ұрпаққа жеткізушілер бір жерін ұмытып немесе түрлендіріп айтқан болуы да мүмкін. Бірінші бөлім. Жұмбақ адам. Ермактың түр тұлғасы ойдан шығарылған, өйткені оның келбетін ешкім білмейді, тек қана жорамалдар, болжамдар. Оның шын есімі Василий Тимофеевич Оленин дейді, бірақ мұның өзі нақты емес. Қолдан жасалған батырдың өмір баянының да таул жағы көп. Міне, 5 ғасырдан бері оның кім екенін, Сібірге не үшін барғанын білуге ұмтылып келеді. Алдымен анықтап алайық, ол кім? Тегін Оленин делік, мұның өзі жүздеген жылдан кейін белгілі болды. Тарихшы Николай Карамзиннің айтуынша Ермактың тегі белгісіз, бірақ көңілі кең болды. Сондықтан болжамда көп. Архангельскіде туған, Каманың жағалауында Донда өскен, жалпы ол Суздальдан. Карамзин сол кездің өзінде оның қай ұлт өкілі екенін анықтау дау туғызатынын меңзеген еді. Айтылып жүрген болжамдардың барлығын жоққа шығара алмаймыз. Оның үстіне есімі де ерекше. Орыс жазбаларында Ермак деген есім өте сирек кездеседі. Сондықтан да күмән туғызатын жайттар көп. Бұл Ермалай, Ермил, немістің Герман, Германарих есімдерінің бұрмаланған түрі болуы мүмкін. Тағы мынадай нұсқа бар. Ермак арғатасы еврейден өрбеген италиялық. Өзі қызығыз деп көше кезіп, Геноядан немесе басқа өңірден келуі мүмкін. Бәрінен де шынайы естілетіні ол Орал даласында қарақшылықты кәсіп еткен жайық қазағы. Бәрінен де кең таралған нұсқаға тоқталатын болсақ, Ермак түркі халқынан шыққан. Ермак, в общем-то, в переводе с тюркского слова жармак. Ермак сөзінің түркі тілінен аударғанда жармақ. Қол диірменінің тасы, егер нақтырақ айтсақ, тас деген сөзден шыққан. Потому что жармак это вот есть слово жару, то есть разбивать. А внешность Ермака. Ермактың түр әлпетіне келер болсақ, Семен Ремезов сақтап қалған суреттемеге ғана сүйенеміз. Онда Ермак өте тұлғалы, кен иықты, бойша, беті жалпақ келген деп сипатталған. Красиво сложен, но при этом чорен и плосок лицом. Тағы да болжамдар. Ермак қылмыс жасап, жазадан құтылу үшін туған жерінен қашып кеткен адам. Немесе дінін өзгертіп, құдалауға ұшыраған қазақ. Түркі халықтарынан тараған деген жорамалда айтылып жүргендей, ол сатқын болып шыққан. Біреуге жағынып, соның арқасында орыс жауынгерлермен Сібір аймағында көшіп қонған. Бұл нұсқалардың ішінде Ремезов және Есиповтың жылнамасы тарихи дерекке жақын саналады. Себебі Семен Ремезов және Сава Есипов оқиға өткеннен кейін шамамен 100 жылдан соң жазған. Олар жас кезінде Ермакты көрдік деген адамдардың өз аузынан естіп жазып алыпты. Халық аузындағы аңыздар мен айтылып жүрген әндер де хатқа түскен. Бірақ мұның бәрі бір жақты, сондықтан оны нақты дерек деп қалай айтамыз. Екінші бөлім. Сібір соғысы. Шуақты жазда артта қалып барады, әп сәтте қыста келіп қалады. Бауырлар, қайда барып қыстаймыз? Еділге барсақ, тобымыз әшкере болады. Жайыққа барсақ, қиын өткел бар. Қазанда патша сазайымды тартқызар. Осылай халық әнде айтылғандай, Ермактың басы қатып, ұзақ ойланып, соңынан жасағымен бірге ертіске тартты. Сібірде соғыспақ.
айтпақшы кейбір дерек бойынша атаман осы өлеңмен өрілген сөзін жайық өзенінде айтқан. Ол бүгінгі Атырау облысына қарасты Шаған елді мекені маңы. Мен оны біздің тарихымызда ешқандай еңбегі сінбесе де мадаққа ие болған содыр адам деп ойлаймын. Жылнамаға сенсек, Ермак жасақшылары қарақшылықты кәсіп еткен. 1580 жылы Ноғай ордасының астанасы Сарайшық шаһарына шабуыл жасап талқандаған. Сондықтан ноғайлықтар орыс патшасы Иван Грозныйға хат жазып, Ресей казактары Орал өзеніне келіп, Сарайшық қаласына шабуылдағанын, бұл аздай олжаз деп бейіттерді тонап, сүйектерді шашып кеткенін, бұл нағыз озбырлық екенін патшадан казактарды тыюды сұраған. Орыс патшасы казактар оған бағынбайтынын, сондықтан қолға түсіре өлтіре беруіне болатын айтты. Кейбір адамдар заңды жазадан қорқып, Ермактың өтірігіне иланып, қарақшылармен бірге кеткен. Мынау Ермак жасақшысының қалқаны, оның бейнесіне және тұлғасына қарай жасалған көрінеді. Осылай киінген, темір қалқанға қол тиген кезде қатып қалмас үшін, мына жерге аң терісінен жасалған астар салынған дегенмен сібір суық. Басында дулуға ол шишақ деп аталған. Сауат шамамен 16 келі тартады. Біреудікі үлкенірек, біреудікі кішірек. Қолдарында балта немесе қылыш. Ермактың осындай қанша жасақшысы болғаны белгісіз. Әр деректе әр түрлі сан көрсетілген. Олар 500-ден басталып 5000-ға дейін жетеді. Дегенмен тарихшылардың басым бөлігі халық саны аз жағдайда бірнеше мың казак жинау күмәнді екенін айтады. Өйткені мыңдаған адам дегеніміз кәдімгі әскер. Олар ағаштан жонып жасалған қайыққа отырып жүзген, бір қайыққа 40 адамнан артық сыймайтын. Барлығы жайғасып алып, ақша үшін, даңқ үшін алға деп аттанған. Бүгінгі таңда Ермак пен оның жасақтары қай жерден өткенін нақты айтып бере алмаймыз. Дегенмен солтүстік Қазақстанның аумағы Сібір хандығының құрамына енген. Соған қарағанда Ермак жасақтарының Қазақстанның солтүстік өңірімен жүрген болуы мүмкін. Сібір хандығын Көшім хан басқарды. Тарихшы Хади Атласидің мәліметі бойынша оның атамекені Қазақ ордасы болған. Бірақ кейбір тарихшылар оны өзбек хандарының әулетінен шыққан Шайбанит деп есептейді. Көшім билік басына өзге үміткерлердің көзін жойып барып жеткен. Мұны тарихшылардың дені растайды. Көшім хан Шыңғыс ханның ұрпағы. Оның сонымен қатар Қазақ хандарымен туыстық қарым-қатынасы болған. Қазақ ордасынан шыққан Мұртазаның ұлы Көшім көптеген жасағымен Сібір қаласына келіп оны басып алды. Яткар мен Бекболатты өлтіріп, өзі Сібір жерінің қожайыны атанды. Ол өзіне көптеген халықты бағынышты етті. Ол жасақ жинай жүріп, Сібірге қаншама жыл еркін әрі бір қалыпты әмірін жүргізді. Ермак келгенге дейін осылай болған. Көшім хандықтарының ел ордасы Іскер, басқаша қышлақ деп аталған шаһарды жаулап алған Ермак жасақ жинауға кірісті. Оқиға шамамен 1500 жыл бұрын жазылған. 1582 жылдың қазан айы. Шайқас 3 күнге созылды. Казактардың артықшылығы қаруында еді. Олардың қолында мушкетер мен аркебузалар болды. Мұнан соң тәртіп пен ұйымшылдық болды. Казактардың бір бөлігі шаһарға шабуылдау үшін жағалауға сүрілсе, екінші бөлігі қайықта тұрып оқ жаудырды. Міне осылай қиыстырылған. Ал Көшімнің әскері садақ тартты. Мұндай жағдайда әрине мылтықтың күші басым түсті. Когда в любой ситуации оно будет сильнее лук со стрелами. Кең таралған нұсқа бойынша саудагер Строгановтар қаруландырып тұрған Ермак патша Иван Грозный үшін Сібірді жаулап алуға барған. Кейбір болжам бойынша Ермак Строгановтарды тонап, Іскерге өз бетімен аттанған. Көшімді талқандаған соң бұрынғы жасаған қылмыстар үшін кешірім өтініп патшаға қымбат сыйлықтар жөнелткен. Тағы бір жорамалы бойынша Ермак Сібірге өзіне тиесілі нәрсені қайтару үшін аттанған. Ол түркілердің патшасы болғанымыз.
ол Сібір хандығын күшпен басып алған, Көшім ханның қолынан қаза тапқан Бекболаттың немеренісі дейме. Ермак Сібірге аттанды. Күшім ханды тақтан тайдыру үшін барды. Сібірді қолына алып, бәрін қайтарғысы келді. Хотел сам утвердиться в Сибири. Осы жорамалды растығанындай, зерттеушілердің айтуынша Ермак аз ғана жасағымен қысқа уақыттың ішінде Сібір хандығының басым бөлігін өзіне бағындыралған. Мұны Сібірді жақсы білетін адам ғана жасай алатын. Өйткені бұл оған танысман болды. Ермак шапқыншылық тәсіліне жүгінген, шабуылдау, өртеу және ұрланған заттарды алып тайып тұру. Ал Сібір хандығына сапар мүлдем басқаша әдіс. Ермак жасақтың көбінен айырылғанда қарамастан көшімнің астанасына мақсатты түрде барған. Бұл аз ғана жасағы бар, жат жерлік үшін өзін өлімге қиғанмен бірдей. Сол кезде айтылғандай казактар тек шекпен үшін сапарға шыққан болса, яғни біреудің мүлкін иеленгісі келсе, басын қауіп-қатерге тігіп, сонша ұзақ барудың қажетіне. Ол тонау үшін емес, кек алу үшін барғандай. Бәлкім Ермак пен Көшім арасында қанды өшпенділік болған шығар. Көшімді жеңгеннен кейін Ермак кетпейді. Іскерде тұрақтап қалады. Сібір өзендерімен жүзіп жүріп, алым жинайды. Нағыз қожайын секілді жергілікті тұрғындарға ант қабылдатады. Бірақ оның бұл ісіне Иван Грозный рұқсат берді деген ескерту еш жерден кездеспейді. Біршама уақыт өткен соң іскерге Грозныйдан жоғарғы шенді өкілдер келіп, Ермактың кешірілгенін және оған патша сыйлықтарын жеткізді. Сол тартулардың ішінде екі қабатты сауытты болған көрінеді. Үшінші бөлім. Соңғы жорық. Бірақ оның қауіпті тағдыры қарақшы қасында отырды. Алдындағы құрбанының жүзіне қызығушылықпен қарады. Қарақшыға темір сауыт Вагай өзенінде жеткен кезде табысталды. 1584 жылдың тамызында сарбаздарының дені соғыстан және аштықтан қырылып, өзі 100 шақты ғана жасағымен қалған Ермак кезекті соңғы жорығына шыққан. Бұл жолы Орталық Азиядан келген керуенді тонамақ болады. Оған керегі азық түлік пен ақша. Түнге қарай шатыр тігет, дауыл соғып, найзағай жарқылдайды. Жылнамада жазылғандай, расында бұл сәтте қатты жаңбыр жауып тұрған. Көшім хан қолы қанға былғанған қарақшының үстінен тура осы жерде түсіпті. Сібірдің билеушісі Ермактың басын шапқан. Ермактың өлімінен кейін Көшім хан өкініпті деген дерек бар. Бірақ хашшауы дұшпаны өліп жатқанда қалай өкінеді? Бұл да сол өтіріктің бір шығар. Это тоже заставляет задуматься. Негізі бұл аңыз, ойдан шығарылған, ондаған жылдан кейін жазылған аңыз. Басқалар да осындай. Қазақстандағы Ақсу қаласы маңындағы Ямыш көлі туралы көп таралып қоймаған хикая бар. Бұл да қарақшының қаза тапқан жерлерінің бір деседі. Аңыз бойынша Ермактың шіріп кеткен денесін екі аптадан кейін тапқан. Біз осындай дұшпанды өлтірдіктеу үшін мәйітті тақтай тұғырға көтеріп, оған садақ атқан. Ермаққа осылай символикалық өлім бұйырған. Көшімде Ермаққа өзі садақ атыпты. Ермактың өлімінің құрметіне көшпенділер той істеген. 30 өгіз, 10 қой сойылып, ат жарысы күрес ұйымдастырылды. 30 быков зарезали, 10 овец, были конные скачки, борьба. Говорится о том, что он был похоронен. Мұсылман зиратының жанында жерленген туралы айтылады. Зираттың ішінде емес, сыртында. Мұның өзі Ермак әу баста қай дінді ұстаған деген ойға жетелейді. Экспедицияға дайындалғандар көп болды, бірақ Вагайдан Ермактың моласын таппады. Бәлкім басқа жерде іздеген болуы керек. Шулап жаңбыр, дауыл соқты. Түнекті найзағай қақ жарды. Үздіксіз күн күркіреп, орманда жел отырды.